қостанайда жасөспірімдер арасында конкимен жүгіруден ел біріншілігі өз мәресіне жетті дүбірлі додаға сегіз облыстан және астана мен алматыдан екі жүзге жуық спортшы қатысты олар жас ерекшелігіне қарай төрт топқа бөлініп бес қашықтықта сынға түсті арасында халықаралық жарыста танылғандар бар мысалы михаил матрюхин оңтүстік кореяда өткен олимпиада ойындарына қатысушы ал варвара глухова азия балалары халықаралық жарысының чемпионы бұл жолда олар өз топтарында жеңімпаз атанды варвара глухова бес 300 метр қашықтықты қырық үш бүтін жүзден 25 секундында жүгіріп өтіп мұз айдының рекордын жаңартты бұл жарысы әріктеу турнирі десе болады алғашқы үштікке кірген жүлдегерлер еліміздің жастар және жас өспірімдер құрамасына қабылданады ал нормативті орындағандарға спорт шеберлігіне үміткер және спорт шебері атаға беріледі